Tamız ayının 12'sinden 13'üne qaraған түні сағат 22:30 шамасында Темірлан тас жолында шамамен қаладан 10 шақырымдай жерде жол патрульдік полициясы полкының қызметтік автокөлігі жол апатына ұшырады. 869-шы автоэкипаж, рота қызметкерлері, сақшылар тоқта деген белгіні байқамай соғып өтіп, жол ортасындағы темірді жұлып кеткен. Арнайы автокөлікте 3 инспектор болған. Дәрігерлер сақшыларды жедел түрде ауруханаға алып кетті. Бүгінгі таңда екі қызметкердің жағдайы қанағаттандырарлық, ал бірі әлі күнге дейін ауруханада ем алып жатыр. Бұл апаттың мән-жайын анықтау үшін Оңтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері арнайы қызметтік тексеріс жүргізуде. Тағы жол көлік оқиғасы Арғынбеков көшесінде тіркелді. Кеше кешкісін сағат 9-да шамасында мұнда Mercedes автокөлігі мен Opel соқтығысып қалған. Екі автокөлікке де едәуір материалдық зақым келіп отыр. Басты көшемен жүріп келген Opel-дің жүргізушісі екінші жақта апатқа кінәлі деп отыр. Şahmet'ten. Рейдтік шара барысында Audi автокөлігі тоқтатылады. Жүргізуші құжаттарын көрсете алмады. Оған себеп көліктің кілті майысып қалған. Жүргізуші құжаттарым түгел дейді. Бірақ алып көрсетуге мүмкіндік болмады сол кезде. Сақшыларға үйдегі кілттің көшірмесі келгенше күтуге тура келді. Жоқ, запас кілті бар ма? Бар дей маған гарантия бар. Қаз. Жоқ, звонда айтсаң, не айтсаң, мен бол. А мен проверка, алло. Эм, балың қай жердесің? Bitti ama o. Zanim Yeşil Pancağı'nda turunda. Nazirgan'da sende maşına zahvası kırık var var. Sonra akış. Ya gayeye toktağını nazirde. Sonra mayıs bit kırık aşağı indi. Sonra aşma. Aşma aşma. Kaç yok değiliz mi? Kes kes mi? Kes mi? Bu da. Akışı kırık mı? Aşma bu. Turunsa aşkırma. Bakın ben çıkarttırım. Liste çürüyor. Aşkırtan sayın ki. Paşa olsun. Mını yıkık şahı. Yıkık şahı mını. Екі шықырып әкесін ашып берем. Но маскетке сынады одан сайын. Мені қараш бұрадан, машинада өзің көресің, білесің. Қараш бұрыса бол. Мен қашқан жоқ мұн, не райынса бұрадан. Машина тұрға мұн, кесін екі шықырып әкесін, ашап мұн, одан сайын ашып сынады.